облыстық жігер мүгедектер мүгедектер қоғамдық бірлестігінің үйімдастыру мен, сотталғандар мен пробациялық бақылауда тұрған азаматтарды қоғамға бейімдеу мақсатында жиым болды басқосуда сотталғандардың қалыпты өмірге бейімделіп тұрақты жұмыспен қамтылу жайы талқыланды сондай ақ облыстық жігер мүгедектер қоғамдық бірлестігінің төрағасы мұрат жұмаділлаев сотталған немесе пробациялық бақылауда тұрған азаматтарды қоғамға бейімдеу бағытында атқарылған жұмыстарды баяндады аталған бірлестік сотталғандарға жан жақты қолдау көрсетіп келеді мәселен осыған дейін үш жүз елу сегіз азамат психолог қабылдауында болып екі жүз елу алты адам заңгер кеңесіне жүгінген орындарынан босатылған немесе босатылатын және пробация есебінде тұрған азаматтарды әлеуметтендіру және оңалту жұмыстарын ұйымдастыру әлеуметтік жобасы басталған болатын бұл жұмысты биыл жігер қоғамдық бірлестігі ұтып алған болатын биыл сол жоба атқарылып шықты негізіне келгенде бүкіл облыс қамтылды 18 рет спорттық шара өткізілді аралдан бастап қорғанға дейін және қызылорданың қаласында орналасқан пробация қалалық пробация қызметі алпысыншы мекеме алпыс сегізінші мекеме және отыз жетінші мекеменің есепте тұрған және полиция департаментінің есепте тұрған азаматтар қамтылды